Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Ақсу ауданда жас үлкені бірігіп аудандық ауруханаға 10-ға жуық оттегі концентратын сыйлады. Қайырымдылық шарасына ақсулықтардан бөлек республикалық шұғылақ орда демеушілік жасады. Меруер Дүппаева Жансүгір ауылының тумасы. Қазір Алматы қаласында тұрады. Туған жерінен қанат қағып кетсе де, жерлестеріне әрдайым қолдау білдіріп отырады. Пандемия басталғанда жаста болса бас болып, ақсулық ағайынның басын қосып қаражат жинастырған. Бұл ақшаға мұқтаж жандарға дәрі-дәрмек таратыпты. Енді міне аудандық ауруханаға оттегі концентраттарын табыстауда. Оның төртеуін республикалық шұғыла қоры сыйласа, қалғаны қарашілік, Қызылтаң, Жансүгірлік тұрғындардың тартуы. Жалпы мен халқы әлеуметтік желі арқылы видео үндеу жасадым. Бізде мына өзіміздің ауданымыздан шыққан жастар, жан жақта жүрген біріксек деген аудандағы халды көріп отырғандықтан бірігіп бір халыққа көмек көрсетсек, қаладан жаңағы жоқ дәрілер жіберіп отырсақ, үйде қаншама науқастарымыз ауырып жатты сол кезде. Соларға көмек жаңа беріп отырсақ деген мақсатта басталған болатын. Сақтықта қорлық жоқ дейді қазақ, сол себепті енді біздің сондай бір жағдай болып қалған жағдайда дайын тұрса деген көмегіміз болса деген мақсатта. Еріктілер табыстаған құрылғылар аудандағы індетті жұқтырғандар ем алып жатқан провизорлық және жұқпалы аурулар бөліміне берілді. Бұған дейін мұнда гуманитарлық көмекпен 8 оттегі концентраты әкелінген. Жалпы Ақсуда эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бүгінде корона індетпен ем алып жатқандар жоқ. Десе де өкпе қабынуына шалдыққан 6 науқас бар. Ешбірі жасанды желдету құрылғыларына қосылмаған. Жалпы пандемия кезінде ауруханаға 700-ге тарта адам келіп түскен. Дәрігерлер олардың 692-сін сауықтырып қатарға қосты. Бізде бәрі жеткілікті болды деп айта алмаймын. Басында келген кезде бізде 3 ИВЛ аппараты, өкпені жасанды желдендіру аппараты дейді. Содан кейін 5 оттекті концентратор болды. Басында тапшылығымыз әрине болды. Ақсу халқына әкімшілікке рахмет. Қайырымдылық қорын жасап, бізге оттекті концентратормен көмектесті. Онысына рахмет халықтан. Соның арқасында бір талай науқасымыз аман есен. Айта кетейік, тәжірибе басталғалы Ақсуда санитарлық талаптарды сақтамаған жеке және заңды тұлғаларға 12 айыппұл түріндегі әкімшілік жаза қолданылды. Жалпы сомасы 500 000 құрады. Олардың қатарында медициналық масканы тақпағандар, карантинге қарамастан отбасылық шараларды ұйымдастырғандар мен сауда орындарын заңсыз ашқандар бар. Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Баспаналы болудың тағы бір мүмкіндігі елімізде нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жаңа бағыты шаңырақ. 5-10-20 пилоттық жобасы іске қосылды. Өтінімдер бүгіннен бастап 18 қыркүйекке дейін қабылданады электронды түрде. Жоба баспаналы болуды армандаған қазақстандықтарға жеңілдетілген шарттармен несе беру мақсатында әзірленген. Биыл шаңырақты жүзеге асыру үшін бюджеттен 210 миллиард теңге қарастырылған. Аясында 7-8 мыңдай отбасын тұрғынмен қамту жоспарда. Яғни жоба бойынша жеңілдетілген несиені бірінші болып баспанаға мұқтаж 1986 жылдан 2010 жылға дейінгі әкімдік кезегінде тұрғандар алады. Бұдан бөлек бағдарламаның екінші кезеңіне әкімшілік кезекке кейінгі жылдары тұрғындар тұрған азаматтарда шақырылуы мүмкін. Кезекке тұрған кісілер олар 5%-бен қолжетімді несие ала алады. Бастапқы жарна 10%, максималды несиенің беретін мерзімі 20 жылға дейін. Алматы облысы бойынша кезекке тұрған кісілер олар максималды 12 миллион теңге несие ала алады. Тұрғын үй кезегінде мұқтаж кісілер болу керек, міндетті түрде кезекте тұру керек. Екіншіден Қазақстан азаматы болу керек. Үшіншіден айлық жалақысы әр отбасы мүшесіне шаққанда 101 270 теңгеден аспау керек. Және де міндетті түрде ресми жұмыс жасау керек. Облыста медицина қызметкерлеріне қосымша ақы төленеді. Ол үшін республикалық бюджеттен 2 миллиард 89 миллион теңге бөлінген. Енді ай сайын коронавирустық инфекция бойынша 1447 теңгеден 5362 қызметкер үстемақы алады. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыс бойынша филиалы директорының баяндауынша, биылғы наурыз маусым айларында медициналық ұйымдарға 3 миллиард 43 миллион теңге
бөлінген. Бұл қаражат медициналық сақтандыру қоры есебінен қаржы медициналық көмекке, медицина қызметкерлеріне ерекше еңбек жағдайлары үшін қосымша ақы төлеуге, стационар деңгейіндегі ПТР диагностика мен амбулаториялық емханалық көмек деңгейіндегі ПТР диагностикаға бағытталды. Брифингте эпидемиологиялық ахуал да айтылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының ақпарынша індетке шалдыққандарды емдеуге 3455 медицина қызметкері жұмылдырылған. Сондай-ақ өңірде Амандық Баталовтың бастамасымен індетке тап болғандарды қабылдайтын екі нысан ашылды. Нәтижесінде науқастар саны азайып, өлім күрт төмендеген. Науқастардың саны азайды 520-дан 490-ға дейін, және де провизорлық стационарда 3560-дан 2541-ға дейін. Бүгінгі таңда қазіргі күзге екінші толқынына байланысты үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Медициналық техникалар сатылып алуда местный исполнительный органмен. Ол ең үлкен ірілері 2 КТ аппарат, және де 12 рентген аппарат. Жаханнан бірер ақпарат. Әлем бойынша 22 миллион 200 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 778 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 14 миллион 800 мың адамды айықтырып қатарға қосты. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Таиландта билікке қарсы ереуілдер өтті. Ел астанасы Бангкок көшелеріне 10 мыңнан аса жұрт шыққан. Олар үкіметтің отставкаға кетіп, елде реформа өткізуді талап етуде. Бүгінде мемлекетте пандемияға байланысты дағдарыс басталған. Миллиондаған таиландтық жұмыссыз қалды. Сарапшылар ел тарихында мұндай дағдарыс соңғы 20 жылдағы ең күрделісі екенін айтады. Ливанда жарылыс болған жер туристік орынға айналды. Көпшілік Бейруттегі апат аймағына ағылып келіп жатыр. Қирандылар алдына келіп суретке түсіп естелік қалдыруда. Айта кетейік, тамыздың 4-інде ел астанасында орналасқан портта аммоний нитраты жарылған болатын. 4000-нан астам адам зардап шеккен. Қазіргі таңда қаланы қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақштың Калифорния штатында өртті торнадо болды. Ол 8 мың гектар орман алқабын жойып жіберді. Елдің ұлттық метеорология қызметі мұны өте қауіпті табиғи құбылыс деп мәлімдеді. Тілсіз жау солтүсі Калифорниядағы елді мекендерге қауіп төндіруде. Жергілікті билік аймақ тұрғындарын эвакуациялау туралы бұйрық берді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Намина Құдайберген, Жетісу арнасы. Олжас Құлжабековті жетісулықтар ұмытпайды. 19 жасында қыршыннан қиылған жастың оралы Талдықорған төріне салынды. Жерлестері батыр ердің ерлігін мақтан етеді. Олжастың бейнесі Қонаев пен Балафанов көшесінің қиылысында тұр. Көпқабатты тұрғын үйдің қабырғасына салынған, жүзі облыстық жастарға қызмет көрсету орталығына қараған, қасында танымал журналист Бейсен Абайұлының да муралы бар. Қос тұлғаға да халықтың құрметі ерек. Енді бұл екі азаматтың да мысалы елге халыққа көрініп салынғаным бізге қуанышты, өйткені халық демалады, кейінгі ұрпақ осыған қарап түзеледі, өйткені біз бұрынғыны еске алмай, жақсыны көрмей біздің жолымыз қиыстау болады деп ойлаймын. Өйткені осы азаматтарға біз қарап бой түзеу керекпіз, осындай сияқты болып жатқан нәрселерге біз қол ұшымыз беру керекпіз. Олжас Құлжабеков осыдан 12 жыл бұрын ерлігімен елді елең еткізген. Ол кезде 19 жаста еді. Қапшағай су қоймасында жүрген, тосыннан көтерілген толқын жағалау шетіндегі екі бүлдіршінді көк айдынға әкете жөнелген. Жұрт шу ете қалғанда Олжас Серікұлы көптің ішінен суырылып шығады. Асау толқынға қарсы жүзеді, суға кеткен балаларды құтқарады. Алайда өзі ажал құшады. Батылдығы мен азаматтығы елге үлгі болып қалды. Есімі облыс орталығындағы көшенің біріне беріліп, муралы салынды. Осы Олжастың ерлігін ел аузында, ел есімінде қалдырсын, өсіп келе жатқан жастарға үлгі болсын, насихат болсын деп сол мағынамен ашып жатыр. Сондықтан да мен ата-ана ретінде осы азаматтардың бәріне үлкен алғысымды айтамын. Арт бейненің салынуына облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру жобалық кеңсесі қолдау көрсетті. Талдықорғанда мұндай муралдың бесеуі бар. Облыс орталығының көркеюімен ісі өнегөлі тұлғаларды насихаттайтын бейнелерді үй қабырғасына салу алдағы уақытта да жалғаспақ. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.